Шығыс Қазақстан облысында құсбегіліктен республикалық чемпионат басталды. Ұлан ауданы Бозанбай ауылында 12 өңірден келген құсбегілер өзара бақ сынап жатыр. Алдағы 3 күн ішінде ең мықтылардың есімі белгілі болады. Жалпы өлкеде соңғы жылдары саятшылық өнерін дамытуға ерекше көңіл бөлініп келеді. Болашақта бұл бағытта кәсіби мамандар даярлануы мүмкін. Өйткені облыста бүркітшілер мектеп ашылады. Ақпанның ақ боранына қарамастан бүркіттөбе басына жиналған құсбегілер сайысқа жанын сала кірісті. Қолға қондыру, шырғаға салу сәтін қиқулап қызыға тамашалады. 12 облыстан жиналған бүркітшілер 3 күн бойы сайысады. Алматы өңірінен келген Мұрат Көкенов күн райына алаңдаулы. Өйткені ұйтқи соққан желде ұшып, иесінің бұйрығын орындау құсқа да оңай емес дейді. Жарыс барысы жақсы, енді ұйымдастыру бәрі жақсы. Бізге мына ауа райы жел қолайсыз болып тұр да, мына құстардың ұшуына. Чемпионатқа 59 бүркіт, 14 қаршыға, 21 ителгі әкелінді. Әрқайсының бабы байқалып күйісін алады. Құсбегілер додасын тамашалауға қазақтың бүркітші қызы Айшолпан Нұрғайып қызы да келіпті. Бүгінде отбасымен бірге осы Бозанбайға көшіп келген ол үшін мұндай ауа райы таңсық емес, нағыз саятшылық жасайтын кез дейді. Бүркіттер үшін қиын емес, адамдар үшін қиын болып жатыр, өйткені өте қатты боран болып жатыр, кейбір құстар келмей жатыр дегендей. Өзіңіз енді әбден үйреніп алғансыз мұндай ауа райына, иә? Иә, әрине. Енді Монғолияда білесіздер, әлемнің ең бірінші суық мемлекет болғаннан кейін енді біз суыққа үйреніп қалдым енді. Осыған дейін аймақта бірнеше рет бүркітшілер фестивалі өтті. Бұл чемпионат соның жалғасы. Қатты жел бүркіттөбеге тігілген киіз үйлерді құлатып, ұйымдастырушыларды әбден әбігерге түсіріпті. Дегенмен қонақтарға жайлы жағдай жасауға тырыстық, дейді олар. Бүркіт қанатын жайса, көк туды көтерсе боран соғатын әдет қой. Ұшқан құстың қанат талатын, шапқан тұлпардың тұяқ тозатын, дүбір тойға жан жақтан келгеніне құша жайып қарсы алып жатырмыз. Мамандар қазақтың қанына сіңген осы бекзада өнерді әлемге насихаттауға ниетті. Өлкеге келген шетелдік туристерге көрсетіп, мәртебесін өсірмек. Сондықтан облыста алдағы уақытта бүркітшілер мектебін ашу жоспарланған. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 KZ.